Сәлем, күнтізбеде 4-ші сәуір. Бұл күні кімдер дүниеге келгенін айтып берейін. 1980 жылдың 4-ші сәуірі қазақ спортының жарқ етіп сөнген жұлдызы Бекзат Саттархановтың туған күні. Сидней Олимпиадасының чемпионы, Қазақстандағы жоғары дәрежелі марапат саналатын барыс орденін алған бірінші адам. Көбіміз оның Олимпиададағы жеңісіне басымдық береміз ғой, бірақ 20 жыл өмірінің 5 жылын боксқа арнап, 143 жекпе-жекке қатысқаны, 132-сінде жеңіске жеткені, оның басым бөлігі халықаралық додалар екені қаперден тыс қалып жатады. Бекзат феноменінің құпиясын ашып көрекші. Біріншісі, оның фотодан ақ жылуы сезілетін жайдары жүзі мен күлкісінде. Өмірді жақсы көріңдер деп сөйлеп тұратын суретте. Екіншісі, Саттархановтың аңыз болып айтылып жүрген еңбекқорлығы. Жаздың күні тонмен жүгіріп, аяғына ауыр тас байлап жаттығатыны, оңай олжаға қызығатын жас буынға айтылар бірден бір мотивация бола алады. Бекзат тура 15 жасқа келгенде, 1995 жылдың дәл осындай күнінде суға жүзуден Қазақстанның тұңғыш әрі әзірге жалғыз олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин дүниеге келді. Бұл жеңімпаздардың жолы ұқсас. Олимпиада билеті Баландиннің қолына бірнеше халықаралық доданың жеңісінен кейін тиді. 2014 жылы ол Азия ойындарының 3-1 алтынын алып келген. Келесі жылы да Кореядағы универсиаданың жеңісін еншілеп қайтты. Ал 16 жылғы тарихи күн онсыз да естеріңізде. 2022 жылдың қыркүйегінде чемпион үйленіп, бірнеше күннен кейін спорттық мансабына нүкте қойған. Енді ол жарыстарға өзі шықпай шығатындарды дайындайтын жаттықтырушы болам деп еді. Алған жары да мәнерлеп жүзуден Қазақстанның спорт шебері Кристина Тыныбаева ғой. Біз үндемей отбасындағы чемпиондар сабақтастығын күте берейік. Тірі мемге айналған кіші Роберт Даунида де көрермен көңілден шығудың чемпионы дей аламыз. Бүгін ол 59-ға келіп жатыр. Анасы актриса, әкесі режиссер, Роберт онсыз да мектеп пен ауладан көрі түсірілім алаңында көп жүрген бала. Старты көрде мені көр. Дауни экранға өзінің батылда өжеттеу болмысын алып шыққысы келген. Темір адамдағы Тони Старктың образы ол үшін таптырмас мүмкіндік болды. Тек маңызды шаруаларға кірісетін кезде бойымнан мен ең көрі төзімі мықты Старкты оятып алам дейді ол. Жазушы Стэн Ли бұл кейіпкерді 39 жыл бұрын ойлап тапқанын айтқанда 39 жастағы Роберт таңғалған. Старк екеуміз бір жылда дүниеге келдік. Бұл тағдыр деп қуанды ол. Ал 1996-да, яғни мен туған жылы, бірінші дүниежүзілік теледидар форумы өткен. Сондықтан да мен, Назерке Бұрхан, теледидардың ішінде тұрған шығармын. Тағдыр, келесі кездескенше.